Ақтөбеде көктайғақ кесірінен 300-ге жуық адам дәрігердің көмегіне жүгінген. Адамның көптігі соншалық оларды қабылдап үлгермей жатыр. Қалың қардан кейін жаңбыр жауып, қалада бірнеше күннен бері көктайғақ. Күндіз шамалы күн жылса, кешке мұз болып қатып қалады. Жарақатқа жәрдем беру бөліміне кешеден бері 85 адам көмек сұрап келген. Оның 48-і мұзға тайып жығылып, мерт кеткендер. Бүгінде жарақат ауыр деген 9 адам ауруханаға жатқызылған. 76 адам алғашқы дәрігерлік көмек көрсетілгеннен кейін үйіне қайтарылған. Ауыр айының бұзылуына байланысты көктайғақпен өте көп адам келіп жатыр. Адам көп, шынында да көп адам. Құлау жатқан егде жастағы адамдар да бар, жас өспірім, жас адамдар да келіп жатыр. Жарақат алу көп қазір. Осы науқастардың ішінен барлығы жедел жәрдеммен келгені 33 науқас, өздігімен келген 52 науқас.